Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қадірменді көрермен, эфирде Олимпты жол хабары. Сандықта аудандық балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінде қысқы спорт түрлерімен қатар спорттың басқа да қиын да қызықты түрлері мықтап дамып келе жатыр. Әсіресе бүркітөру спортынан осы өңірдің ұлдары мен қыздары еліміздің әртүрлі жарыстарында жарқырап көрінуде. Сол сияқты Азия және әлем чемпионаттарында да жеңімпаз және жүлдегер атанып жүр. Біз хабар барысында аталмыш аудандағы балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің бірнеше спорт үйірмелерінен жеке-жеке репортаж жүргізіп сіздердің назарларыңызға ұсынатын боламыз. Сергей Прохоров Сандықта ауданында туып өсіп, осы құтты мекенде спорттың бірнеше түрімен айналысты. Ол гүр тасын көтеру, қол күрес сияқты бұлақ күшті қажет ететін жарыстарда сан мәрте жеңіске жетті. Бүгіндері бапкерлік жұмысты жемісті атқарып жүр. Шәкірттерімен жүйелі жұмыс істеу жемісін беріп келеді. Алысқа бармай тамыз айында Қырғыз елінде өткен әлем чемпионатында ұлым Владимир және басқа да гір тасын көтерушілер үздік нәтиже көрсетті. Біз бұнымен тоқтап қалмаймыз. Әлі де жеңісті күндеріміз бар. Сандықта ауданында гір тасын көтерумен айналысатын жастармен қатар ересектердің де саны артып келеді. Спорттың бұл түрімен Петровка, Максимовка, Каменка ауылдарында да секция жұмыс істейді. Нәзік жандылардың да жетістіктері қуантады. Пришла в гиревой спорт. Мен Сергей Прохоровтың қарамағында бірнеше жыл тұрақты айналысып келемін. Бірнеше мәрте облыс чемпионы атандым. Арманым әлемдік жарыстарға қатысу. Қазіргі таңда тынымсыз жаттығу үстіндемін. Гір тасын көтерушілердің саны өсіп, сапасы артып келеді. Соның айқын айғағы Сандықта ауданының спортшылары әлемдік жарыстарда жарқырап көріне бастады. Әке көрген оқшандар демекші, Владимир Прохоров өзінің әкесі Владимирдің ізін лайықты жалғастырып, соңғы жылдары жаттықтырушылықпен айналысып талай шәкірттер биледі. Өзі де жақында Қырғызстанда өткен әлем чемпионатына қатысып, 95-5 келі салмақта төрткүл дүниенің чемпионы атанды. Демек, жаттықтырушы әрі спортшының бұл жеңісі көптеген адамдарға үлкендігі болса керек. Подготовка соревнований в летний период выпала на мой отпуск, который включает практически 2 месяца. Поэтому в период летнего времени я тренировался под руководством своего тренера Сергея Прохорова в июне-июле месяце. В конце августа мы поехали в город Чолпон-Ата, Кыргызстан. Дорога была долгая, были климатические наши привыкания, поскольку там была высота 1600 метров над уровнем моря, необычные виды в Кыргызстане. Вот. Мы выступали, в первый день был длинный цикл, второй день толчок, третий день рывок. Я выступал в процедуре двоеборья, в дисциплине двоеборья, толчок и рывок. По сумме двух упражнений занял первое место. С детства я начинал с классической борьбы, затем переиграл в футбол, легкая атлетика. Потом у нас открылась секция армгиревого спорта под руководством Сергея Владимировича. Я начал заниматься армгиревым спортом. Но поскольку возраст мой уже был неподходящий, трудоустроенность, работа не позволяла, я немножко отошел от спорта. И за это время Сергей Владимирович воспитал огромное количество мастеров спорта, больше, чем, наверное, за все до него времени. Молодое поколение у нас просто сейчас рвет и мечет. Их результаты – это просто сейчас космос по сравнению с тем, что было у нас. Но я черпаю от них вдохновение, они немного от меня. Я просто поддерживаю форму физическую, хожу в зал. Қазақ күресі негізінен үлкенде ғана Қызыл Қазақстан ауылында бастау бұлағын алып, елімізге танымал бірнеше балуан өсіп шықты. Соңғы жылдары аудандық балалар спорт мектебінің жанынан Қазақ күресі үйірмесі ашылып жұмыс істеуде. Жасөспірімдерге білікті бапкер Александр Шарипов дәріс береді.
Вообще интерес к борьбе казак. Жыл озган сайын қазақ күресіне қатысушы ұл-қыздардың саны артып келеді. Бұл қуанышты жайт. Әсіресе өзге ұлт өкілдерінің балалар күресінің осы түрімен белсене айналысады. Олардың облыстық жарыстардағы нәтижесі жақсы. Алдағы уақытта да жарыстарға қатысып шеберлігімізді шыңдаймыз. Бірікті бапкердің қарамағында бүгінгі таңда Санықтау ауданының төңірегінде тұратын жеті ұлттың өкілдері, яғни жеті ұлттың баласы тұрақты айналысады. Олар облыстық және республикалық жарыстарда да жарқырап көрініп жүр. Демек, біздің ұлттық қазақ күресінің өзге ұлт өкілдеріне де жанындай жақын екендігін көрсетсе керек. Участвовал на областных соревнованиях. Облыстық жарыстарға қатысып, бірінші орын алдым. Менің бапкерім Шарипов, ол өте мықты маман. Бапкеріміз бізді жақсы жетістіктерге жеткізіп жүр. Алда облыстық жарыс болады, соған дайындық жүріп жатыр. Жыл соңына дейін бірнеше жауапты жарысқа қатысуды жоспарлаған Сандықтау ауданының қазақ күресі балуандары жаттығуды ширата түсуде. Тұлпар ойнаған жерде тік қалады демекші, талай қысқы спорт тарландары қанат қаққан өңірде аға буын өкілдерінің ізін лайықты жалғастырып келе жатқан толқын өсіп келеді. Жаңа оқу жылында спортпен айналушы ұл қыздардың саны 760-ға жетті. Олар 52 топқа бөлінген. Өрендерге 22 жаттықтырушы дәріс береді. Ауданымызда әсіресе қысқы спорт түрлері мықты дамыған. Из них получается 12 совместителей и 10 тренеров штатные. Ну, у нас очень большие традиции, так как у нас вышел отсюда призер Олимпийских игр Владимир Сахнов на Олимпиаде 88 года, это в Калгари. Это наш земляк, серебряный призер. Есть такие вот, как Дмитрий Тюков, двукратный чемпион мира, мастер спорта международного класса. Мандрика Ольга, которая лыжные гонки. Вообще очень большие традиции. Ну, так как у нас в основном культивируются лыжные гонки, биатлон, но в последнее время начал развиваться очень хорошо армрестлинг и гири. Гири у нас есть чемпионы мира, это в Будапеште Дулин Андрей. Призеры мира, это тоже Дулин Андрей и Корж Роман, и еще у нас Владимир Прохоров, это который сейчас у нас работает тренером. Вообще очень большая плеяда вот тренеров, это, ну, то есть преемственность получается, это семья Прохоровых. То есть Сергей, отец его, и Владимир, они вот занимаются гиревым спортом, развивают его. Вот там принесли Жилбрн, Санга, Мнов, Шанга, Рулик, Т, Жода, Шанга, Спортен, Ендрана, Мингер, Пережаткан, Юрин Дершин, Юрин Дершин, Спорток, Хват Перетен, Алангай, Нададиде, Бабкерлер, Жалпа, Байлго, Хужлундада. Сандықтау ауданы балалар мен жасөспірімдер спорт мектебіне шаңғы және биатлонмен айналсам деуші балғындардың саны екі есеге дейін өсті. Жергілікті балалар мен спорт мектебінде шаңғы мен биатлоннан білікті бапкерлер жұмыс істейді. Олардың шәкірттері әлемдік жарыстарда да ел намысын лайықты қорғауда. Наш край, он предрасположен. Біздің өлке қысқы спортты дамытуға өте қолайлы. Қар ерте түсіп кешеледі. Әлемдік деңгейдегі шаңғы роликті жолымыз бар. Жергілікті балалар қысқы спортты жақсы көреді. Жаңа оқу жылында да 20 баланы үйірмеге қабылдап алдық. Занимаюсь биатлоном. Биатлонмен 6 жыл айналысамын. Бапкерім Евгений Лазаревич Тахтафраниди. Облыстық республикалық жарыстарда жүлдегер болдым. Қысқы спорт қанатын кеңге жайған Сандықтау ауданынан жерлестері қысқы олимпиаданың күміс жүлдегері Владимир Сахновтың ізбасары шығарғын алды. Соңғы жылдары Сандықтау ауданында қол күресі де мықтап дамып келе жатыр. Соның айқын айғағындай жақында өңірде спорттың осынау түрінен облыс біріншілігі өтті. Оған Көкшетау және Степногорск қалаларының, Сандықтау, Атбасар, Целиноград аудандарының және Аршалы өңірінің спортшылары қатысып күш сынасты. Бірнеше күнге созылған сайыс барысында мықтылардың мықтылары жеңістің биік тұғырына көтерілді. 102 спортшының бәрі де қол күресін жақсы меңгеріп келе жатқандығын көрсетті. Демек, Сандықтау өңірі қай кезде болмасын бұқаралық спортты дамытуға өте қолайлы және осы орайда талай-талай игілік істер жүзеге асырылып жатыр.
Ардақта ғайын қадырменді көрілмен сіздердің көріп тамашалығандарыңыз әнекті жол қабары. Санықтауданда балалар спортының қай денгеге дам келе жатқандығын сіздердің назарларыңызға сұндық. Әсіресе, бұл өңірде қысқы спорт мұқтап дам келе жатыр. Өйткені материалдық техникалық базада жетіле түсуде. Өздеріңіз көріп тұрғандай шаңғы роликті жолы салынғаннан бері де спорттың осынау қиын да қызықты түрі өзінің бұқаралық деңгейін одан әрі дамыта түсті. Демек, балалар спорты бұл өңірде аталмыш ауданда мықтап дамып келе жатыр. Эфирде келесі кездескенше сау сәлеметті болыңыздар.